Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер. Бүгінгі пәннің тақырыбы экономикалық талдау оқитын аға оқытушы Мәдисәт Тасанова Гүлбира Қалиевна. Тақырып экономикалық талдаудың ғылыми негіздері. Дәріс жоспары. Бірінші, экономикалық талдау мен тану теориясы. Екінші, экономикалық талдау мен диалектиканың маңызды категориясы. Үшінші, экономикалық талдау мен экономикалық теория. Төртінші, жүйемілік экономикалық талдаудың кешенділігі. Экономикалық талдау белгілеріне қатысты алуан түрге жіктеледі. Олардың негізгілері болып мыналар саналады. Бірінші, шаруашылық, қаржылық қызметті басқару жүйесінің түрлері, басқару объектілері, шаруашылық қызметін басқарудың өзара байланысты объектілері және шаруашылық қызметін басқарудың деңгейі мен ауқымы. Экономикалық талдаудың бірінші белгілері сәйкес, бірінші жедел, ағымдық болашаққа болып көрінеді. Басқару объектілері бойынша функционалды, техникалық, экономикалық, әлеуметтік және экологиялық. Басқарудың өзара байланысты объектілері бойынша функционалды экономикалық, техникалық экономикалық, экономикалық және экономикалық экологиялық. Басқару деңгейі мен ауқымы бойынша шаруашылық, ішілік, салалық, сала аралық, республикалық. Жедел талдау. Шаруашылық операциялары барысында оған объектті баға беруге, олардың сандық әсерінің нәтижесі мен есебіне әсер ететін факторларды уақытылы анықтауға, нәтижелі көрсеткіштердің өсу резервін анықтауға шақырылған. Талдаудың тыныш түрі, тыныш түрлі еңбек өнімінің тұтыну құны мен оның құны арасындағы тығыз байланыс негізінде жататын натуралды көрсеткіштерді пайдалануға негізделеді. Автоматтандырылған басқару жүйесін қолдану талдау жасауға қажетті жағдай болып саналады. Ағымдағы талдау неғұрлым ұзақ уақыт аралығы үшін, яғни ай 90 жыл қызмет көрсеткіштерінің өткен және ағымдық маңызының жиынтығы оның негізгі міндеті болып саналады. Оның өзіндік ерекшеліктері бар, зерттеудің дедуктивтік әдісіне негізделеді. Экономикалық талдау, теориялық талдау, макроэкономикалық талдау, халық шаруашылығын талдау, халықаралық қатынастарын талдау. Нақты экономикалық талдау, микроэкономикалық талдау, салалық экономикалық талдау, территориалды экономикалық талдау, бағдарламалы талдау, кәсіпорындық шаруашылық қызметін талдау болып бөлінеді. Экономикалық талдау мен диалектиканың маңызды категориясы. Келесі жатқызуға бола экономикалық талдау негізделеді. Жатқызуға болады және негізгі қағидалы диалектиктерге барлығы қозғалыстарына бейнеді, нақты байланыстарда, өзара байланыстар, өзара тәуелділіктер және өзара келісілгендік себепті тергеулі қатар бағымдықтарды басқарушы айқындықтарында қажеттіліктер және кездейсоқтықтың әсерге түрінде бірлікте және қарым қарсылықтардың күресіне жаңа сапаға және жаңа санға сапасының сандары көтерілді, теріске шығарулар, теріске шығаруда. Экономикалық теория, салалық экономикалық ғылым, өнеркәсіп құрылыс, шаруашылық, көлік байланыс өндірістік емес, сфералық және басқалар экономикасы. Функционалдық экономикалық ғылым, еңбек экономикасы, қаржы, ақша айналымы, статистика бухгалтерлік есеп, биржалық іс, менеджмент аудит. Келесі, түйіндес экономикалық ғылым, экономикалық тарихи ой, экономикалық география, табиғатты пайдалану экономикасы, информатика, яғни экономикалық теория осындай үш ғылыми түрге бөлінеді. Келесі, экономикалық теория, микроэкономикалық экономикалық субъектілердің шаруашылық қызметін талдайды. Оған мезоэкономика, экономиканың ішкі саласы мен таланың жұмысын талдайды.
макроэкономика жүйедегі шаруашылық толық қызметін жеткізеді. Макроэкономика тұтас алғанда дүниежүзілік экономиканың тәртібін зерттейді. Экономикалық жүйе туралы түсінік. Экономикалық жүйе экономикалық өнімді өндіру, бөлу, айырбастау, тұтыну барысында туындайтын негізгі экономикалық қатынастардың нысаны мен мазмұнын айқындайтын қағидалардың, ережелердің заң жүзінде баянды етілген нормалардың тарихи тұрғыда пайда болған немесе белгіленген елде жұмыс істеп тұрған жиынтығын айтамыз. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.